Bayan Amansın var. Aman çok. Kameramızı kontrolden koyarsın. Kaysın bu değil. Al bayan, ötkendeki sohbatımız öte keremet oldu, öte sattı oldu. O sohbatımızda olsa Amerika'da bir neşe sayısatkerge korga uyumlarına ben özümünün sol söylesgönüm boyunca audarıp jetkizdim. Ben sen tarafından resmi jazbaşa naktılı arızlarda alıp sosun onu jüyeli türde, kasibi türde audarıp sol korga uyumlarına kirgizemin dep otumun. Bırak sol senin sohbatında tıngdağından geyin bizden kanalımızda bakılap oturatın Amerikan'da kuk korga uyumdar men sayasatkerler birden kabarlaştı. Birden kabarlaştı. Kıskası ıkbalı öte jaksı boltır. Al endi özün jağağı osu sohbattan geyin tuğundağın əngimelerde aytarsın. Kulağın sende. Hayırlı keş. Barşanızğa. Ya sol sizben sohbattan keyin benim bir kündük İki gün demeye koyayım, bir günün içinde benim jay ömürümde biraz özgürsler oldu. Bir kızık jaytlar tuğundadı. Özüm de tanğalıp, keşeden beri oylanıp, bunun bari jay gana kezde soktuk pa? Әlde altın ala josparlağan, mağan, menin ayağıma tuzak salıma dep tüsünbey otırmın, özüm de tüs körgende bol. Onsız da den salgıma baylanıstı. Үйден көп шығып жатқан жоқпын, ешқайда шыға алмаймын, тек қана ауруханаға барып, емдомды алып, қайтып келіп жүрген адам едім. Солай сізбен сұхбатымыздан кейін артынша ғаламтор желісіндегі мен жайлы жазылған жазбаларда, бейне жазбалардың астында пікірлерде барлығы деп айтпаймын, бір ғана адам, сол бір әйел кісінің тарапынан теріс пікірлер жазылды. Және ол кісіні негізі мен қаңтар айынан бері сырттай аздап білемін, өзін белсенді деп таныстырған. Және осы Алматыдағы қаңтар қырғынына қатысты ата-аналардың WhatsApp топ чаттарында белсенді ретінде өзін таныстырып, белсенді ретінде отырған бір апамыз, үлкен кісі, үлкен жастағы. Сол кісі тарапынан, яғни ол кісі мені алаяқ деді. Одан бөлек ол Қарақалпақстаннан келгендер, ол кісінің анасы сол елінде қалған, және ол кісі ешқандай да оның балалары емес, ол баянның өз балалары, олар ешқандай да некеде емес, жай ғана бірге тұрады деді ме, білмедім. Сондай бір теріс пікірлер. Одан бөлек ол алаяқтық жасаған дейді ме, мен оған 20 мың теңге бергенмін, өзім куәмін. Және ол 20 мың теңгені өз пайдасына пайдаланып кетті деген сөздер пайда болды, пікірлер бүгінде қарадық. Бұл енді ұсақ түйек болса да бұлай сырт көзбен қарағанда, бірақ сол бір күннің ішінде бұдан бөлек тағы да 3-4 түрлі жайт орын алды. Соның екінші бірі, сол күні түске таман менің телефоныма қоңырау түсті. Ол өзін ішкі істер министрлігінен хабарласып тұрмын деді, капитан майормын деп жетон номерін де атап өтті, және өзінің есімін де атап өтті. Білмеймін ғой енді расымен де олай ма емес пе. Және ол кісі айтты, сіздің атыңыздан Каспи банк бөлімшесіне Ахметов Жадай Асанович есімді өзін солай таныстырып, белгісіз бір тұлға барған екен, және оның қолында сіздің тарапыңыздан жазылған сенім хат берілген, сенім хат бар деді. Мен дәл қазір қатты ауырып, екі күннің бірінде ауруханаға түсіп жүрген жайым бар денсаулығыма байланысты. Сол ауруханада жатыр, денсаулығы күрт нашарлап жатыр, ем-домына ақша керек, 500 мың теңге несие ресімдеу барысында барған екен деп деген хабар айтты, маған ақпарат айтты. Және сол мәлімдемеге байланысты сіз жайлы біраз деректер керек маған, анкета толтыруым керек деді. Сізді сосын мен күдіктендім де, мен айттым, жарайды, мен сізге сенейін деді. Бірақ сіз маған жұмыс мекен жайыңызды беріңіз, ең дұрысы мен сонда барайын сізге. Бет-бет отырып сөйлесіп, бұл мәселен сонда шешейік. Қажет деректер болса, мен сізге апарып берейін. Көзім жеткізіп алайын, шын мәнісінде сіздің кім екеніңізді біліп десем, жоқ оған қажеттілік жоқ, мен сізге онсызда шақырту жіберемін дейді. Сіз маған қазір жауап беріңіз дейді. Сіздің банк шоттарыңызда қанша сомада депозиттеріңіз бар, сіздің қай банктерде шоттарыңыз бар, қаржылық шоттарыңыз бар деп сұрай бастады тоқтамай.
Bırak men hiç kaysında aytkan jokmun. Sol mezitte koңырауды доғардымда басып тастап, өзіме сақтап алдым номерін. Сөйттім де Каспий банк қоңырау желісіне қоңырау шалып, қауіпсіздік жөнінде осындай алаяқтар ма мен білмедім. Күдікті бір кісілер осындай күмән тудыратын жағдай болып жатыр деп хабарым бердім. Және өзіме де өзім де Каспий кезет сол қосымшасынан ол алаяқтық жөнінде ақпарат жіберіп қойдым. Бұл екінші жағдай болды. Және сол күні түстен кейін мен ауруханаға баруым керек еді, емдомды алуға. Жай мен бардым, одан қайтып келе жатқанда жол жөнекей дала өте қатты ыстық болды, тамағым кеуіп кетті. Бір жағынан салқын жерге кірейін дедім, бір жағынан кішкене шөлімді басайын, су алайын деп супермаркетке кірдім, дүкенге кірдім. Және дүкенде ақырындап келе жатырым, қолымда кішкентай сөмкем болған пакетін. Сол сөмке, оны көтерудің өзі маған ауыр болып тұрды, өйткені буындарым бәрі ауырып тұрды. Содан мен арбаның үстіне кішкентай тор кәрзеңкені қойдым да, темір тордан жасалған кәрзеңке, соның үстіне сөмкемді қойып, ақырындап баяу басып келе жатқан аялдым. Содан дүкеннің іші қарбалас болды, ары-бері жүріп жатқан кеш уақытында адам көп болды, қарбалас болды, халық бір-бірімен үйелмелі-сүйелмелі болып жүрді. Менің алдымда шамамен енді өзімізбен замандас болса керек әйел кісі, бір қыз телефонмен сөйлеп келе жатыр екен, сөйлесіп ол тоқтап қалды, тоқтап тұрды. Оған да мән берген жоқпын, жарайды дедім, асықпасын өтіп кетерді немесе өткізіп жіберер деп шыдап келе жаттым. Бір уақытта бір сондай уақыт болды, түсінбей қалдым. Ана кісі күрт тоқтатты, маған қарап орысша айтты: «Ей, осторожно, ты че?» деп айғайлады маған. «Ей, байқасыншы, көзіңе қара, сен не?» деп маған кәдімгі дөрекі түрде солай айтты. Сосын мен түсінбей қалдым. Мен айттым: «Кешіріңіз, егер мен арбам дөңгелек сіздің аяғыңызға тиіп кеткен болса, әдейі жасаған жоқпын, байқаусыз да болар, кешіріңіз» дедім. «Ендеше мен өтіп кетсем бола ма?» дедім. Жоқ, ол ерескенде кәдімгі екі аяғын нақтап тұрып алды. «Мен өзім білем» деді. «Жүрем ба, қоям ба, телефонмен сөйлесем ба, өзім білем. Не істей аласың маған» деп ерексіп тұрып алды. Сосын мен айттым: «Кешіріңіз, мен сізбен ерегісіп келіп тұрған жоқпын. Ендеше сіз енді паркте келе жатқан сияқты ақырын келе жатсыз, телефонмен сөйлесіп келе жатсыз. Онда мені өткізіп жіберіңіз, ендеше мен өтіп кетейін, кедергі болмаңыз» дедім. «Жоқ, неге өткізеді екен? Мен өзім білемін, өткіземін ба, өткізбеймін ба» деді. Солай тұрып бір уақыт алдыма тұрып алды да артыма, арқа жағымнан келіп менің өкшемен, аяғымен екі үш рет тепкілеп жіберді. Одан алдыма келіп қолымен арбаның үстіндегі жәшікте жаңағы тор кәрзеңкедегі менің сөмкемді кәдімгідей қолымен ұрып лақтырып жіберді, итеріп жіберді. Сол кезде мен де ашуға булықтым, бірақ мен де шыдай алмай қалдым да. Расында да мен бірақ сол қолмен былай оған жауап бердім. Мен айттым: «Сіз қалай сонда, неге сіз маған қол көтересіз, неге менің сөмкемді лақтырып жібересіз» дедім. «Еркелігіңіз өзіңізге, сіз партия келе жатқан жоқсыз. Мен бар болған сізден жол сұрадым, мен сізді әдейі». Сонымен арғы жағында кәдімгі үлкен жастағы әйел кісі, қазақ ұлты, анасы екен түсінгенім бойынша. Сонымен ол айтты: «Мен ерке өскенмін, менің әкем де шешем де маған сен тоқтат, сен еркелігіңді жиыстырып қой деп ешкім айтпаған маған» деді. «Мен өзім білем» деді. Сол мезетте анасы да келіп кәдімгідей екі қолымен маған, енді әйел адамдар білесіз ғой қалай жұлысады, бет аузыма жабыса кетті, бір жағынан анау қыз да жабыса кетті. Шыны керек, мен негізі мен де оларға жабысып төбелес бастап кетсем болар еді, бірақ ондай жабайылықтан бас тарттым, өзімді ұстаттым. Менің анам көбінесе айтатын: «Білмегенің қайда, білгенің қайда, білмегенді кешірмесең» деп өзімде тоқтау салдым. Шынымен де бір жағынан өзім әлсіреп тұрдым. Содан кейін мен айттым: «Тәте, кешіріңіз, сіз мән жайды түсініп тұрсыз ба? Мейлі анасысыз, балаңыз үшін түсініп тұрмын» дедім. «Балаңызды қорғағыңыз келіп тұрған шығар, бірақ сіз дұрыс түсініңіз, мен бұл кісіге ешқандай тиіскен жоқпын, керісінше не жол беріп өтіп кетіңіз, не болмаса менің шынымен де арбам дөңгелек сізге тиген болса аяғыңызға, кешірім өтінемін» деп сұрадым. Ол кісі: «Жоқ, сен білесің бе, менің қызымды сен ұрмақшысың, менің қызыма сен өйтпекшісің, бүйтпекшісің» деп мен жұлмалап бастады. Енді қазір немен қатты сыйымайды, міне мысалға мен ешкімге ешқандай да шағымданған жоқпын, бірақ бет аузымды осылай тырнап аяқ қолымды солай ұрып бастады. Сол мезетте жаңағы дүкеннің күзетшілері жүгіріп келді, әкімші қыз жүгіріп келді. Әкімші қыз да маған жан ашып қарап тұр, күзетшілер де айтып тұр: «Менің 100%-ға көзім жетіп тұр сіздің кінәлі емес екеніңізді.
көріп тұрмын деді. Өйткен сыртынан бізде байқап қалған едік деді. Олар сізге, мына соншалықты ерке, соншалықты сізге жабылып жатыр ғой деді. Олар әрине дұрыс емес деді. Білмеймін, іштері пысқан ба, сәл сабыр сақтаңыз, сабыр сақтаңыз деді. Дәл сөйтіп тұрғанда жаңағы әйел кісі, қызы екеуі, біз милицияға береміз, сотқа береміз сені деді. Милицияға береміз, сен сотқа береміз, керек болса психушка деп айтады ғой, жаңа жақшаның ішінде алғанда, орысша айтқанда, жындыханадан да шақырып, қоңырау шалып, адам шақырып, сонда ұстап жібереміз деп те олар ашуланып жатыр. Сосын анасы айтты, біздің таныс милициямыз бар, қазір оған звондаймыз, қоңырау шаламыз деп, 102-ге қоңырау шаламыз деп. Сосын мен онсыздақ 102 милиция дегеннен шыны керек қатты ашуызам келеді, өзіңіз де білесіз, 6 айдың ішінде. Сосын мен айттым, маған десе 10 102-ге звонда қоңырау шал, 10 милицияны шақыр. Олар мен үшін құдай емес, білгендерін істеңдер дедім. Мен аққа құдай жоқ, мен өзім не істеп тұрғанымды білем, басымды қатырмаңдар дедім. Мен сіздер үшін мен мұнда тұрмаймын күтіп дедім де, жүріп кеттім. Сөйтсем олар жоқ жоқ, қайда барасың, тоқта. Жоқ, мен тоқтаған жоқпын. Керек болса ақыры мықты екен ғой милицияларың, өзі тауып алады мені дедім. Де жүріп кеттім. Сөйтіп сусынымды алып, ішіп, ақырындап шығып келе жатқанда, сол дүкеннің екі күзетшісі алдымнан жүгіріп шықты. Тәте, шыны керек, бізге артық проблеманың ондай керек емес, шыны керек. Не істейсіздер бір-бірлеріңізге ашуланбай-ақ, кешірім сұрай салыңыздаршы деді. Солай ана кісі, қыз, анасы екеуі келіп жатыр, жүгіріп. Олар маған солай айтып тұр. Сосын мен айттым, кешірім сұрау мен үшін ол үлкен мәселе емес. Мен кішірейіп кешірім сұрай саламын, жарайды дедім. Бірақ ол кісілердің көрсетесіз ғой, не істеп тұрғандарын, ерексіп тұрғанын дедім. Сонымен олар жүгіріп келеді де айтады, мен таныс милицияма қоңырау шалдым дейді. Ол айтып жатыр, сенің аты жөнің, фамилияң керек екен, мекен жайың, телефоның керек, қалай деп менен сұрап жатыр. Сосын мен айттым, енді сіздің таныс милицияңыз бар екен ғой, қолыңыз ұзын екен ғой, ендеше сол кісі өзі керек па тауып алсын дедім. Мен де ерігісіп қалдым, мен айтпаймын дедім. Мен сіздер үшін жоқ, ол келгенше, ол жұмыстарымен жүр, келгенше күте тұрыңыз дейді. Арызданушы сіз бе дедім, демек сіз жүгіріңіз дедім. Сіз бастадыңыз ба осы мәселені, өзіңіз жүгіріңіз, қажет па тауып аласыз. Ал менің қазір сіздерді күтетін жағдайым жоқ, өзім онсыз да ауырып келе жатырмын, мазам болмай. Мен жүремін дедім де жаймен жүріп кеттім, бірақ мен жаяу шықтым және 2-3 километр жаяу жүрдім, 2-3 шақырым. Олар керек болса мен қашқан жоқ едім, яғни артымнан келіп ұстап алар еді. Сондай жағдай болды, бірақ қатты кәдімгідей білмеймін, қысым көтеріліп кетті ме, түсінбедім өзіме не болған. Ызаланып мен мына дүниеден түңіліп кеттім, өмірден түңіліп кеттім. Мынау не сұмдық, адамшылық деген қайда, имандылық деген қайда, басқа басқа. Дәл өзі қазағымыз бір бірімізге соншалықты түсінбей, соншалықты бір бірімізді жау көргеніміз бе? Біз адам өлтіріп қойған жоқпыз ғой, мынау не сұмдық деп мен ойымда неше түрлі сондай ойлар келді. Ызаға булығып, балашағам көзі көрмесін деп, солар жоқ кезде әбден жолда келе жатып өкіріп жылап келе жатырмын, ағыл тегіл болып. Елдің бәрі маған қарап қалған, жанашыр көзбен қарайды, біреу болмаса мынаған не болды деген шығар. Бірақ оның бәрін елеген жоқпын, солай жылап келдім. Ал сол айтпақшы, сол дүкеннің ішінде жаңағы маған күзетшілер келер алдында, дәл сөйтіп келе жатқанда менің арбама бір орыс ұлтының екі қызы келе жатыр, аяғы тиіп кетті. Негізі менің арбам қисық тұрған, оның емес. Ол жүгіріп келіп мен екі қолымнан ұстап кәдімгідей, бұл жерде маған Алла Тағала бір салыстырмалы түрде көрсетіп тұрған сияқты дәлелдеп, сондай өзіме сондай бір белгі беріп тұрғандай болды. Ол жүгіріп келеді маған, кешіріңізші, өтініш, мен әдейі жасаған жоқпын, кешіріңізші, мен сізді байқамай қағып кеттім деп менен кешірім сұрап тұр. Мен оның биязылығына разы болдым да, бұл жерде мәселе ұлт мәселесі емес, адамның адамшылық, адамның санасында екен, мәдениетінде екен түсіндім да. Субординация дейді ғой жаңа, қоғамдық ортада адам өзін қалай ұстау керек деген сияқты. Міне сондай жағдай болды. Бұл үшінші мәселе. Дәл сол күні жарайды, үйге келдім, өзімді бастым, ешкімге ештеңе айтпадым. Қызым да түсінбейді, анашым бет аузыңа не болған, сен бет аузың қанап тұр ғой, қызарып кеткен ғой деп ол жүгіріп жүр уайымдап. Мен айтамын, жоқ, ештеме жоқ, талғама бірдеме, сүрініп қалған шығар, әлде сен талмаң ұстап қалды ма, ауырып қалды ма, жолда құлап қалатын әдетің бар, солай болды ма деп қорқып жатыр. Жоқ, бәрі дұрыс дедім. Біраз өзіме келіп алайын деп үйде жаттым. Арада 3 сағат өткен жоқ, маған өзімнің жақын танысым, таныс жігіт маған қоңырау шалады, таңғалып айтып тұр, қайта қайта сіздің атыңызды бір рет емес, бірнеше рет қайталайды.
Баян, сен Серікжан Біләш пен. Ал? Менің аты жөнімді ма? Иә, сіздің атыңыз жөніңіз айтады. Сен Серікжан Біләш пен байланысқа қалай шықтың? Сен Серікжан Біләш пен байланысқа шығыпсың ғой деп өзінің таңғалысын жасыра алмай тұр. 5-6 рет қайталады осы сұрағын. Не болды десем, сен Серікжан Біләш пен байланыс, ол кісімен байланысқа шығу білесің бе? Қандай адамдар байланысқа шығады? Енді оңай емес қой, сен қалай таптың байланысты? Кім сендерді байланыстырды? Кім таныстырды? Мен 1,5 сағат тапжылмай отырып, сендердің сұхбаттарыңды тыңдап, бақылап отырдым дейді, тыңдап шықтым дейді. Әйтпесе ол кісі бизнесмен жігіт, ондай саясатпен де не болмаса ондай. Шыны керек, өйтіп ол нені қарауға уақыты да жоқ жігіт еді. Мен айтам, "Я шықтым байланысқа, бір-бірімізді таптық қажет кезінде. Маған қол ұшын береді, Алла қаласа, осылай-осылай мен көмек сұрап хабарласқаным рас" дедім. Сонымен не керек, жаңағы жолдасыма қатысты мәселенің бәрін қазбалап сұрай берді. Бір шамамен 5 минут сөйлескеннен кейін менің миыма сарт ете қалды. Құтты бір тергеуші отырғандай болды да алдымда. Сол тергеушілер адамды жаңылыстыру үшін күдікті деп таныған жаңа айыпталушыдан сұрақ сұрайды ғой, сұрақ жауап. Сол кезде жаңылыстыру үшін айналып кеп бір сұрақты әртүрлі пиғылда сұрай береді ғой, әртүрлі қырынан. Сол сияқты сұрай берді, сұрай берді, сұрай берді қайда қазбалап. Мен де жауап беріп тұра бердім. 59 минут сөйлесіппін қарасам. Мысалы, жауап беріп тұра бердім. Өйткені менің жасыратын ештеңем жоқ. Олар бәлкім ойлаған шығар. Шын мәнісінде бұның жолдасы күдікті де, ал бұлар бетпақтанып өздерін сүттен таза судан ақ қылып шығару үшін сол мақсатта өздерін ақтап алайын деп тұрған шығар. Мүмкін бұның бір жерін ұстап алайын деп ойлаған шығар олар. Сөйтіп сұрай берді де, соңынан айналдырып келіп, шыны керек осыдан 2 жыл бұрын менің өзімнің туған бауырым, 91 жыл туылған Мейірбек деген Мико деп айтамыз, бауырым бір жағдаймен, кәдімгі жаламен сол абақтаға қамалған болатын. Біз оны ақтай алмадық, бірақ арада 1,5 жыл өткен соң осы сәуір айында ақтап шығарған болатынбыз. Ол айналдырып келді де сол мәселені қозғады. Сен бауырың бар ғой, осындай мәселе. Сол кездегі іспен сенің жолдасың Әлібектің қатысы жоқ па дейді. Мен айтамын, арасы жер мен көктей. 12 қайнаса сорық басы қосылмайды бұл екі мәселе істің. Оның не қатысы бар деймін? Жоқ, ешқандай қатысы жоқ деймін. Шынымен де оның қатысы жоқ беді деп қайта-қайта сұрайды. Сол кезде мен ойлана бастадым. Бұл неге сұрайды? Жай сұрады ма? Шынымен де мүмкін менің өзімнің айналамдағы жүрген адамдар арқылы маған байланыс тауып, менен бір нәрсе білгісі келіп жатыр ма екен? Бұлар деп кәдімгідей өзім таңғалып қалдым. Міне 2 күннен бері мен таңғалсым осындай. Бір күннің ішінде бір адамның басында бір емес 4 жайт таңғаларлық. Бұл жай ғана кездейсоқ па екен? Әлде шынымен де жоспарланған? Ешқандай кездейсоқ. Бұның барлығы бір қызығы дүние. Бір қызығы, мен енді одан кейін шыны керек күндіз тек қана ойбайлап басымды қысып, бас сүйегін қысып, көзімді аша алмай жатамын кешке дейін. Кешке қалай салқын түсіп, сол кезде ғана басымды көтеремін. Міне осы жағдай алдың күні болды. Одан кейін кеше күні бойы мен үйден шыққан жоқпын. Бүгін кешкісін шамамен сағат 9-дарда мен кішкене кислород жұтып келейін. Яғни мен сыртқа шығайын, оттегі жұтып келейін, таза ауа жұтып келейін деп қызыммен және інімнің, өзім туған інімнің 2 баласы бар, 10-11 жастағы. Екеуін алып шығып, үйден сыртқа шықтым. Есік алды ауладан шығып бара жатсам, артында жаңағы 2 бауырым балалары келе жатқан. Арсылдап жүгіріп келе жатыр ентігіп. Анашым, анашым тоқтаңызшы дейді, не десем, анау жерде отырған ер кісі сізді камераға түсіріп отыр дейді. Ол кісі, иә, орта жастағы кісі, адам одан күмәнданатындай да емес, қасында орта жастағы әйел кісі отыр. Мен ойладым, аулаға шығып демалып отқан біреулер шығар деп. Шыны керек мән бермедім. Сізді келе жатқаннан камерасына түсіріп отыр, мына ұзап кеткенше камераға түсіріп отырды дейді. Мен таңғалып қалдым. Не күлерімді білмеймін, не басы ма, жоқ, кәдімгі камера. Телефонның камерасына. Телефонына деп айтты, түсінген бойынша. Өйткені кішкентай бала ғой, содан байқаған болар. Мен айтамын, енді телефонымды ұстап жүр, барып сен сол кісіні суретке түсіріп кел дейін десем, ұзап кеткен едік біз. Мен білмей қалдым. Солай, міне тағы да міне 5-ші бір жағдай осылай болып тұр. Енді бұған не дерсіз, мен білмедім. Бұл жөнінде, яғни хабардар етейін бе сіздерді, халқымды, немесе
жок, кажети жок ба, осы да усак түйөктө бир ине мен жүпкө тизе берди го дейди ма? Эл деп тагы ойлондум да, бирок баян эсиңде болсун. Барлык кезде эсиңде болсун. Бунун барлыгы өтө маңызды. Себеби эгер сен жай басында мынандай үлкен сумдук окуя болмаса, Кудай коскон косагын күйөөң накак сотталмаса, жана сен укук коргоо саласында өстүп күйөөңдү актап алуу жолунда, адилет жолунда сен күрөшпөгөн болсоң, жана күйөөңдүн бүкүл сот барысы алдыңкы 1,5 сааттык видеодо өзүн келтирген 20 шакты далил деректер сыякта эки ирет экспертизация, экөө да өтүрүк кыйсынсыз экспертиза, күәгер жалган өтүрүк күәгерлик жана ал каруудун атылмайтындыгы тууралуу каруу дүкөнүнүн маманы анын арнайы бөлшөктөрү сейфте сакталат, ал аны арнайы аспап менен буга коспонча бул каруу атылмайт деп күәлик берип турса жана ал жерде каруудун өзүн ийкеп будан эч кандай химиялык жана изи калмаган мынадан ок атылмаган каруу деп тагы далилдеп турса Yani karu turan olsun ama delil direktlerden bolganına karamastan tıpta senin koygan surağın karu da kaydan aldınlar. Körsük imaratın certolüsünden aldınlar mı? Birisi jana şaşkaraz kanadan aldık deydi. Keltirgen aykaklar ona ters aytıp otursa. Birisi körsü üydeydi. Onun bir kabat, iki kabat mı? Kança kabat? Onu da aytanmay. Birisi sen aytkanda tört kabat eken aytanmay. Birisi bir kabat, birisi iki kabat deyip otursa. Kıskası olsun ama ötürük. Yani zanga karşı, faktilerge karşı nerselerden bolganı sen eşkerlik tastadın. Senin o aytkan engimendi men özüm, menin o Kazakstan meselesine katıstı. Amerikan kisige osunun bari men ausça telefonda aytıp tüsündü. Tanırkab otur. Bär tanırkab otur. Sebebi bunun bari suraladı. Erten Kazakstanlık diplomatlardan, Kazakstanlık kalkaralı uyumlarına kol koygan, adamdı kuk uyumlarına kol koygan, tıpta kılmıskerlerden türmede kukuna kol koyulgan. Kazakstan ondan konvensiyonlardan bärinde jağağı katısu şel retinde bar. Endi osu dälil faktilerde sen özün jazbaşa bergenen biz onu tastayıp kasibi zaŋ tili menen audarıp çıkıp bükül Birikken Ulttar Uyumundan Europa Parlament bükül jer betinde eŋ ataktı adamdık kuk uyumdarı tipti osu kılmıstık tergöö barıştarın kadagalaytın bükül uyumdardın bärine kirgizemiz. Bul Осы сенің күйеуіңді ақтап шыққанға дейін Қазақстан билігінің басын қатыратын бірінші дело болады. Олардың басынан дыңғыр кетпейтін дыңғыр болады бұл. Себебі біз қазір қарапайым жаңағы құқық қорғау саласында жүрген біздің өзіміз осыншама қисынсыз фактілерді біз бірінші рет көріп отырмыз. Осыншама қисынсыз фактілерді. Және бұл қылмыстық жаңағы кез келген мемлекетте заңдар ұқсамаған менен Бирок кылмыштык иштердин тергөө барысы уксамайт, жаңагы уксап отурат. Ал осында осынчама өтүрүк айгактар заңды белгисинен басуулар тур. Казакстан бийлиги өздөрү бактай алмайт. Арине, мисалы Европада да, Американда да накак сотталуулар болот. Бирок Европада накак сотталуулар 5% көлөмүндө, Америкада накак сотталуулар 5%га да жетпейт. Европада отурган 100 кылмышкердин Sen özünün kılmısındı moyındaysın ba degende moyındamay nakak kettim degender 5%'ın arjak bir jak olsa Amerika'da odan da tömen bolar. Al Kazakstan'da 90% kılmısker özünün jaŋagı kılmısın moyındamay. Bul neni bildiret? Европа мен Америкада мынандай кезінде бір осындай бір халықаралық конференцияда отырғанда бір әңгімені естідік. Көшеде келе жатыр бір адам түннің бір уақыты Келе жатқанда бір нәрсеге шалынды да жығылды. Шалынып жығылды, дәл сол кезде жарқ етіп жан жақтан жарқ қаптайды, қарасы бірі өліп жатыр. Ана соған шалынған. Енді тура осы оқиға Совет одағында болса, Совет одағы бірден жаңа құқық қорғау органдары, полициясы бар, ұлттық қауіпсіздік бар, судья соты бар, жаңағы азаматқа міндет тартады. Сен өзіңнің бұны өлтірмегеніңді дәлелде. Оны өлтірмегенін дәлелдемесе өзінің соны өлтірмегендігін дәлелдемесе, ол азамат абсолют 100% түрде сотталып кетеді. Сен екеуің бір жерде тұрсың, бір уақытта, бір координатта, сұрақ кезінде сен ана түгенше көрген, түгенше камераға түскен, бітті. Сен соны өлтірдің. Оның енді дәл сол кезде жүрегі ұстап талып қалды. Дәл сол кезде ол бірдеңе болды. Бірдеңеде шошып өліп қалды. Ондай 1,000,000,000 фактор қаралмай, бітті сен өлтірдің. Ал енді дамыған демократиялы елдерде Оны ананың өлтіргендігін нақтылы дәлел фактімен полицейлер дәлелдей алмаса ол адам
кылмыштуу болуп саналбайт. Ол полициянын милдети экен. Сен ананы өлтүргөнүн далилдөө полициянын милдети экен. Детективдердин милдети экен. Эгер ал нактылуу далилди ала алмаса, анау бир ауыз боктугун айтат экен да кетип калат экен. Ону ары карай мазалоого эч ким какысы жок. Ягъни бизде алдымен Совет Одагында элдеринде алдымен азаматтар сен кылмышкерсиң деп бийлик айтты, бир кылмышкерсиң. Алдымен Совет Одагы элдеринде бийликте отурган үстөм тап өкүлдөр гана чечүүчү фактор карапайым калк алдымен биринчи кезекте кылмышкер. Ол өзүнүн биринчи кылмышкер экендигин турактандырып коюп, одан кийин ол өзү акталууга ол миндеттүү экен. Мине көрдүң ба? Энди осы стиль менен өмүр сүрүп келе жатыр го Казакстанда, Ресейде. Энди биз осы кылмышты ашамыз. Бул азыркы сенин күйөөңө осы ишти арткан бүкүл барыштарды кыйсынсыз деген бүкүл заң аткаруучу органдарынын бүкүл булугун ашкерелейбиз. Жакшы баян, тагы да жакшы айта кетем. Эч качан кездейсоктук деп ойлома. Эч качан. Сен жагындай адамдардын фотого түшүргөнүн билгенде, биринчи канча алыста болсоң да барып сен ал адамды фотого түшүрүп ал. Сосын ал фотону биринчи кезекте маган жибер. Туустарыңа жибер. Себеби баяндан сол казактын фотосу келет касындагы айел менен кош. Эртең так башка казактардын демосуна катышты болгондо так сол жүрөт. Ушунчу так бир делодо сол жүрөт. Себеби Казакстанда сол улуттук каупсуздуктун сол сыяктуу жалдамалар. Эртең аны биз базадан текшергенде карасак, ал өнкөй осындай окуялардын басы касында жүрөт. 5 жылдан кийин, мүмкүн келер жылы, мүмкүн жарты жылдан кийин, мүмкүн бален жылдан кийин биз бүкүл Назарбаевдик жана Токаевдик кездеги бардык накат делоларды текшерген кезде жаңа сени фотого түшүргөн андаган сумурайды алып келебиз. Сен далилде сен кимсиң? Улуттук каупсуздуктун архивинен чыгат. Сосын аны Казакка каршы, адамзатка каршы жумуш деген үчүн аны сол фактылар боюнча аны сен отура кой эми. Сен ошончама казактын азапталууна сен себепчи болуп жумуш иштедиң бе? Энди сен түрмөдө 10 жыл сен да азап көр деп аны соттойбуз. Сондуктан бул бирден ал кылмышкер дегендик эмес. Сенин далилиң керек. Тагы миң-миңдеген казактардан далил керек. Эгер ал сенин артыңа түшсө, сен ресторанга киримди, ресторанда жүрсө, сен докторканага барды, лесбүсү, үйүңдүн алдында жүрсө, ондо түшүрсөң. Сен телефонуңду алда түшүр деп бизге жибере сал. Онун баары актал эртең улуттук каупсуздук комитети сол сыяктуу жаңагы улуттук каупсуздуктун бейресмий кызматкерлерине онун баары канча акча төлөгөнүн баары базада тур. Онун баарлыгын биз алып чыгабыз. Сол кезде бул сумурайлардын баарлыгы бири аман калмай соттолот. Азыркы төрдө отурган министрлер, азыркы мына сумурай депутаттар, мына азыркы улуттук каупсуздуктегі баарлык осу казакка каршы жумуш иштейтин осу сумурайлардын бирөө калмай соттолот. Сол кезде бүкүл халкаранын алдында далилдеп, видео далил менен, фото далил менен баарлык накак делолордо койгон колдор менен отуруп, алып чыгып аларды соттойбуз. Бүгүн накак бейваз казактар түрмөдө отурса, эртең соларды накак соттаган сол кылмышкерлер отурат. Сондуктан эчтекени эч качан сен кездейсоктук экен деме. Тіпті артык күдүктөн өтө сезимтал болуп фотого түшүрбөсөң ол да мейли. Себеби эртең базадан, архивден чыгарганда жок, мына урасында катышы жок, албатта көрүшүм экен дейбиз. Ол чыгат. Бирок артык 100 казакты артык түшүрсөң түшүр, бир сумурай кем калып калмасын. Себеби биз эртең аларды накак соттомайбыз, далил факты менен соттойбуз. Сондуктан эчтеңе кездейсок эмес, колуңда кашанда телефонуң болсун. Кандай да коркунучтуу коңураулар келетин болсо, жаңагы сыяктуу жайшылыкта өтүрүк активист болуп, бир ак күндө аяк астынан сени жамандап чыга келетин, ал сени жамандаган кемпирге сен эмне иштеп койдуң, эмне билдирип койдуң мисалы? Эчтеңе иштеген жоксуң. Ал эмнеге сени жамандап чыга келди? Сен эмнеге аяк астынан Каракалпакта экен, шешеси Каракалпакта дейт? Сен Казакстандын өзүнүн оригинал казаксың. Онун баарлыгы сени анын айналаңдагы колдоочуларынан айыргысы келет, саган жаптым жана жактым күйө дегиси келет, сен 20 000 теңге алып алды, өз кажетине жумсады дегиси келет. Сонун баарлыгы сени жана калктын алдында каралагысы келет.
Mesela meni Kıtay'dan şpiyonu deyip, meni Putin'in şpiyonu deyip, Putin'in tapsırması men anti-Kıtay bolup durdun. Kıtay Kazakistan'a soğuk saşayın desin, sıltau taba almay. Serik Jan'dı jiberip, sonmen Serik Jan ortak ot çakıp, sodan Kıtay Kazakistan'ı basıp aladı eken dedi. Endi kep meni Amerika'nın şpiyonu deyip otur. Bayağı da meni Arap'tın şpiyonu deyip, o da meni Wahhabist deyip, o da meni ustağan kezde cihat deyip, cihat babı meni ustağan. Одан ойбай Алматыда 4 үй бар екен, ол ақшаны қайдан тапты деп. Ана елдердің 4 үй емес, 400 миллион үй, 400 триллион доллар ақшасы есебінде жоқ менің Алматыда 4 үйім менен бүкіл Қазақстанның ұлттық қауіпсіздігі жұмыс істеді. Қысқасы айналып кеп сені халыққа сүйкімсіз көрсету, қаралау, қазақ сені көргенде тұра қашатындай халге әкелу. Бұл ұлттық қауіпсіздік комитетінің және Қытайдың ұлттық қауіпсіздігінің, Советтің ұлттық қауіпсіздігінің ежелгі тактикасы. Жігіттерге мысалы анау жаңа Ақтаудағы анау белсенді азамат кім еді, соттап әйел өзінің некелі әйелін өзі зорлады деп соттап жіберді. Фамилиясы Назарбаева деген әйел, аты кім еді, Назерке ме Ақерке ме, әйел некесін оқытып достарының алдында, молданың алдында некесін қиғыстап, бүкіл аудио дәлелін тыңдадым, бүкіл дәлелін тыңдадым. Сөйтіп кәдімгі жаңа, олар енді діни адамдар екен, ана өздікті мешітте сабақ беретін әйел екен мешітте. Сөйтсе ұлттық қауіпсіздік комитетінің адамы болады, анау менен некеленіп алып, артынан оны әкеңмен кезіктір, ата анаңмен кезіктір десе, жоқ мен өзімді өзім ұзата аламын деп діни пәтуа айтып, не ата анаңның алдына бармай мен күйеу баласымын ғой десе, барғызбай жүр. Сөйтсе арты шикі сақ еткізеді де, содан ренжісіп қалады, қайтадан жарасады. Жарасқан күні екеуі жаңағы жарасқан күні алады да ұлттық қауіпсіздік қызбандай дереу келеді. Ешқандай айғақ жоқ, ешқандай заттық айғақ жоқ, жыныстық зорлық зомбылықтың денесінде белгілері жоқ, немесе жыныстық зорлық зомбылық жаңағы әйел зорлау бабы бойынша енді тиісті айғақтар болады ғой медициналық, оның ешқайсысы жоқ, алады да жігітті соттап жібереді. Міне себебі ол жігіт активист, ол жігіт облыс әкімінің езуін тіле, облыстың әкімі, ол жігіт Құлыбаевқа қарсы қаншама видео баян түсірген, ол жігіт жаңа сол өзі тұрған жердегі жол полициясының әділетсіздігін видеоға түсіріп, ол бәленбай миллион дана көрілген реттік көрген, ол жігіттің сондай белсенділігінен Құлыбаев та облыстың әкімі де бәрі қойып отырған. Енді бұл жігітті белсенділігі бойынша соттап жіберсе халық бірден біліп қояды. Енді оны көрдіңіз ба, ұлттық қауіпсіздіктің арнайы әйелін жіберіп, некесін оқытып, әйелі қылып, енді өз әйелін өзі зорлады деп соттап отыр. Себебі екінші әйел алу батыстың ұғымы бойынша оңбағандық та, екінші әйел алу. Бірақ әйелі бола отырып басқа біреумен ауаша қонақ үйде болсаң, батыстықтар дұрыс қабылдайды, оны махаббат дейді, оны романтика дейді. Бірақ заңды түрде куәгерлер бар, молда бар, достар бар, кәдімгі дастарқан жайып тұрып, тіпті өзінің бәйбішесінен рұқсат алып тұрып, мысалы бәйбішесі рұқсат берген, міне ана арызданып жүрген бәйбіше, сөйтсе оны жаңа батыстықтар қолдамайды. Себебі батыстың назарында бұл ислами радикализм, ислами радикализм. Бірақ ауаша құпия зина жасаса ол романтика, ол азаматтық еркіндік. Сөйтті де анаған жаланы жабады, батыс араша түсе алмайды деді де соттап жіберді. Тіпті осы Делоны мен алып осыны ақпарат саласында көтергенде маған қаншама адам шықты, сені бекер, сені де радикалист дейді ғой, сені де мынау исламның радикалисті, мынау тоқалалғышты қолдап жатыр деп сені де атыңа дақ түседі ғой дейді. Мен айттым, иә, батыстықтар түсінбейді, бірақ осы арқылы Қазақстан билігінің қаншалықты сұмырай екендігін дәлелдейміз дедім. Иә, мен оның тоқал алғандығын құптамаймын, бірақ тоқалды алғаны немесе заңды алғаны, заңсыз алсын, тіпті қонақ үйде зина жасасын, не ол моральдық кодекс, ол оның моральдық нәрсесі, ол оның жеке шаруасы. Бірақ бір адамды нақақтан нақақ 8 жылға соттауға ол негіз болмайды. Мына көп қазақ сезім мен ақылды ажырата алмайды. Иә, ол мүмкін сүйкімсіз жігіт шығар, мүмкін оның сақалы 2 метр шығар, мүмкін ол жаңағы көп адамға тоқал алған, ол сүйкімсіз болып адам қабылдай алмайды. Бірақ енді сол үшін 8 жылға соттауға болмайды ғой. Оның сол тоқал алғандығын немесе басқа да моральсыздығын, мысалы егер моральсыздық деп, сен оны сындауға ғана, оны ұрысуға,
Оны кінәлауға қақың бар, бірақ 8 жылға сотта ауыр ғой. Мысалы, тау ұрлаған қылмыскерді 20 жылға соттасаң қандай ауыр? Бар болғаны тау ұрдады. Мысалы, аш бала Американың соты бар, бүкіл дүниежүзіне әйгілі сот. Аш бала дүкеннен нан ұрлап ұсталады. Нан ұрлап ұсталады. Дүкенші сотқа береді. Американың судьясы алады. Не болды дейді? Дүкенші айтады, бұл менің дүкенімнен нан ұрлады дейді. Судья баладан сұрайды, неге дейді? Әке шешем ауырып жатыр, олар жұмыс істей алмай жатқанда бәлен, біз аш қалдық. Ал шешем бізді бағамыз деп ауырып жүріп жұмыс істеді, сосын ең соңында құлады. Экономикалық кризис кез ғой. Сосын мен енді жаным ашып, дүкеншіден жаңағы нан ұрдаған себебім сол дейді. Судья алады. Мен дейді, біздің қоғамда осындай оқиғаның болғаны үшін мен кінәлімін. Мен осындай мұқтаж адамның бар болғанын, мен өстіп осы судья болып отырып, осындай адамдардың бар екендігіне, осындай қоғамда жасам мен кінәлім. Мен 100 доллар бұл балаға көмек атауға мен дайын деп судья ақшасын алып шығады. Ана жерде отырған бүкіл ел ақшасын атайды. Сосын ана дүкеншіге айтады. Сен дүкеншісің, сенің жағдайың бар, салық төлеушісің, мемлекет саған бизнес жасау орай беріп тұр. Ал енді сен осыған неге бір адамгершілік тұрғыдан қарамадың дейді. Міне, заң, иә, дұрыс, заңға салсаң оның бәрі бөлек, бірақ мораль дейтін нәрсе бар, адамгершілік дейтін нәрсе бар. Міне, осындай дүниелерді көре отырып, біз мына қоғамымызда, қазақ қоғамында бір адамдардың мына жоқшылықтан, мына жұмыссыздықтан, мына биліктің кіріптарлығынан, мына бүкіл пирамидалық жүйе, анау Назарбаев Тоқаевтан бастап, ертектегі бүкіл қарапайым полицей судьяға дейін адамгершіліктен кетіп, тұтас қоғамда бір сондай арсыздық, бәлеқорлық, жалақорлық, ұятсыздық, бір киім берсе сені, жаңағы фото, сені видеоға фотоға түсіруші бір, сол видео фотосы үшін оған бір 5000 теңге беретін шығар. Сол үшін ол өзінің иманын, ұятын сатып отыр. Сол 5000 теңгеге сені аңдып, видеоға фотоға түсіреді ол. Ертең сол үшін 10 жылға отыруы мүмкін. Сол ұлттық қауіпсіздік үшін жұмыс істеген үшін, мысалы, ертең менің қолыма биліктетін болса, ертең мен батыстың күшіменен, батыстың қолдауымен Қазақстанда демократиялық жүйе орнататын болсам, ұлттық қауіпсіздік комитетінде жұмыс істеген және қазаққа қарсы жұмыс істеген осылардың біреуін қоймай соттаймын. Біреуін қоймай. Және ешқайсы лақа кетпейді. Бүкіл халықаралық әділ сарапшылардың қатысуыменен бүкіл архивті базаны ашып отырып, біреуін қалдырмай соттайды. Ауылдағы ұлттық қауіпсіздіктен Астанадағы ұлттық қауіпсіздікке дейін біреу аман қалмайды. Бүгін олар үйден үй алып, жіптен жіп мініп, Дубайдан үй алып, ылқып шылқып, қалаған қазағын қорқытып, қалаған қазағын соттап, нағыз қылмыскерді байланысымен, таныстығымен, парасыменен еркіндікке жіберіп, әке жоқ, көке жоқ, нағашы жоқ, тірегі жоқ қазақты пара бере алмаған үшін жала жауып соттап жатқан сол сұмырайлар ертең осының барлығына жауап беретін болады. Сондықтан баян айналайын қарындасым, сөзімді қысқартып айтайын, ешқашан уайымдама, алаңдама, артыңда біз бармыз, бүкіл адамзат қауымдастығы, бүкіл халықаралық ұйымдар бар. Жазбаша күйде маған ең тез күйде жаңағы жазғандарын реттеп отырып бәрін тап тұйнықтай, мен ештеңе сұрамайтындай, мен бірден жаңағы аударатындай жазып отырып, бүкіл сот барысы, күйеуін құжаттар, анау мынау айып тағу, судья, прокурор, куәгерлер бәрін тастай қылып жаз, біз оны бірден халықаралық медиаға шығарамыз және бірден халықаралық ұйымдарға ағылшын тілінде тапсырамыз. Қазақстанның кез келген дипломаты Тоқаевтан тартып, кез келген құқық қорғау саласында қайда барса да Еуропа Американың алдынан сенің күйеуіңнің делосы шығып отыратын жағдайға жеткіземіз. Ең соңында сенің күйеуіңді Қазақстан билігі басы қатып, сенің күйеуіңді нақақ деп босатпайынша, артқан қылмыстық істі күшінен қалдырмайынша біз бұл делоны тастамаймыз. Себебі мен қаншама делоны көріп отырмын. Сенің келтірген қарсы айғағың өте керемет. Сен сияқты сауатты жұмыс істеп отырған адам өте сирек кезігеді. Мен сенің соншама сауатты, соншама алғыр қағылез болып, осыншама дәлел деректерді келтіргеніңе мен разы болып отырмын. Сондықтан сенің ісің ақ және сенікі өте дәлелді, ешқашан қайтпа, ешқашан ымыраға келме, осы істі соңына дейін жеткізейік. Аман бол айналайын. Рахмет, рахмет, аман шықты жоға, рахмет.